Баршаңызға ассаляму алейкум. Бүгін сіздерге осындай дәмді әрі тез дайындалатын панкеки дайындайтын боламын. Видеоны қарамас бұрын менің инстаграм парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Қажетті заттарымыз он, сармай, айран, жұмыртқа, қант, ас содасы және де тұз қажет. Ең алдымен кастрюлімізге осылай айранымызды құйып, сәл жылытып аламыз. Жылғаннан кейін ас содасын салып, араластырамыз. Араластырғаннан кейін осылай бізде ақ көпіршік болып көтеріледі. Ары қарай жұмыртқамызды жарып, жақсылап араластырып аламыз. Араластырып болғаннан кейін қантымызды, тұзымызды салып, тағы да жақсылап араластырып алуымыз қажет. Ары қарай осындай елегішпен онымызды жақсылап елеп аламыз. Сол кезде жаңағы панкекеларымыз жақсы болып көтеріліп шығады. Онымызға айранымызды құйып, араластырып аламыз. Ары қарай жаңағы жұмыртқамызды салып, тағы да жақсылап араластырып алуымыз қажет. Ең соңында жаңағы ерітілген сарымайымызды құйып, тағы да толықтай араластырып аламыз. Қызып тұрған табамызға осылай ожаумен құйып, панкекеларымызды пісіре бастаймыз. Бетінде осындай пузырлар пайда болғаннан кейін, екінші жағына аударып, екінші жағында дәл осылай қызартып пісіріп шығамыз. Яғни барлық панкекеларымызды дәл осылай құйып, қызартып пісіріп алуымыз қажет. Панкекеларымыз бізде дайын болды. Оңай, әрі тез, әрі өте дәмді болып шығады. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын.